шығыстың ғұлама ойшылы әбу насыр әл фараби 870 жылы бүгінде отырар аталатын арыс өзенінің сырға барып құятын сағасындағы фараб қаласында дүниеге келді фарабидің толық аты жөні әбу насыр мұхаммед ибн мұхаммед ибн узлах ибн тархан әл фараби әл фараби түрік тайпасының дәулетті бір отбасында шыққаны бізге мәлім бұған дәлел оның толық аты жөнінде тархан деген атаудың болуы туған жері қазақтың ежелгі қаласы отырарды арабтар барба фарап деп атап кеткен осыдан барып ол әбу насыр әл фараби яғни фарабтан шыққан әбу насыр атанған сол тұста өмір сүргендері қалдырған жазбаларына қарағанда отырар қаласы тоғызыншы ғасырда тарихи танымдар мен сауда жолдарының торабындағы аса әрі мәдениет орталығы болған. Әбу насыр бала күнінен ғылымға үйір болып өсті. Оның бақытына қарай сол заманда отырарда аса бай кітапхана бар еді әл фараби парсы грек тілдерін үйренеді осы тілде ғылыми тракаттар оқиды фараб пен бұқараға бастапқы білім алған соң әл фараби өз білімін жетілдіру мақсатында бағдатқа аттанды фарабидің танымдығын қалыптасуына мер мектебінің ғылыми дәстүрлері мен философиялық бағыттары өз әсерін қалдырды. бағдатта әл фараби ғылым мен әртүрлі пәндерді оқиды білімге деген құштарлығының арқасында әл фараби сол уақыттағы ғылым мен білімнің ордасы саналған дамаск Халеп, Кайр, шаш самарқан Бұқара, Мерф, нишапур рей хамадан қалаларында болып білімін үнемі жетілдірумен болды сол қалаларда оқыды еңбек етті шығыстың осы шаһарларында ол өз дәуірінің ең көрнекті мен көркем сөз деректерімен танысады олардан тәлім тәрбие алады өзінің білімділігі мен сауаттылығының арқасында екінші ұстаз атауына ие болды әл фарабидің шығармашылық мұрасы орасан зор ал оның айналысқан ғылыми мен философия мен логика саясат пен этика музыка мен астрономия ғылыми еңбектерінің ең әйгілісі қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары жайлы трактат деп аталады оның атақты музыка туралы үлкен трактат деген шығармасы әлемнің көптеген тілдерінде аударылған әл фараби философия саласы бойынша грек ойшылы аристотельдің категориялар метафизика германевтика риторика поэтика бірінші және екінші аналитика топикасы және тағы басқа көптеген еңбектеріне түсініктемелер жазда. әбу насырдың платон және аристотель философиясындағы идеяларға арналған кітабы оның философия саласындағы аса көрнекті ғалым екенін әрі философия пән терең меңгергендігін дәлелдейді фараби аристотельдің әлеуметтік қоғамның идеяларын дамыта отырып өз тарапынан да кебеңгерлік меруертті ізгі қала тұрғындарының көзқарасы мәселелердің түп мазмұны ғалымдардың шығуы бақытқа жету азаттық саясат мемлекеттік қайраткерлердің нақыл сөздері сияқты көптеген сындарлы философиялық еңбектер жазған фараби бұл еңбектерде дүние қоғам мемлекет адамдардың қатынастары туралы заңнан озық тұрған пікірлер пайымдаулар айтады әл фарабидің еңбектері күні бүгінге дейін өз мән мағынасын жоғалтқан жоқ әл фарабидің мемлекет ел басқару жөніндегі тұжырымдары әлеуметтік этикалық саяси көзқарастары бүгінгі қоғам үшін айрықша маңызды фараби шығыс пен батыстың ғылымы мен ежелгі мәдениетін табыстыруда зор рөл атқарды